Шахтинск жұртшылығы да ұлыстың ұлы күні әз наурыз мейрамын ерекше салтанатпен атап өтті. Қаланың орталық алаңында тұрғындарға арнап концерттік бағдарлама мен спорттық жарыстар ұйымдастырылды. Киіз үйлер тігіліп, көктемнің басты мерекесінің көркін келтірді. Біздің түсірілім тобымыз іс-шарада болып қайтты. Шахтинск қаласында да көктемнің басты мерекесі Наурыз мейрамы салтанатты және ауқымды түрде атап өтілді. Басты алаңда театрландырылған мерекелік концерт өтті. Оған кәсіби әртістер мен көркем өнерпаздар қатысып, балалар да аса белсенділік танытты. Егеменді елімнің қазынасы ырысқа толсын. Қойылымның негізгі айтар ойы көктем мезгілі, яғни табиғаттың оянып, қоршаған ортаның жандану уақыты болып табылады. Қыдыр ата ежелгі заманнан қалыптасқан жыл бастау мейрамының басты кейіпкері. Ол бүкіл халықтың қамқоры, жақсылық жасаушы, ырыс, құт несібе әкелуші ретінде сипатталады. Шахтинск қаласының әкімі атап өткендей, тәуелсіздік жылдары Наурыз мейрамы жалпы халықтық және барлық адамдардың сүйікті мерекесіне айналды. Ата-бабаларымыз айтқандай, бірлік бар жерде береке болады. Наурыз мейрамы үйлеріңізге көктемгі көңіл күй, жомарт дастархан мен қуаныш сыйласын. Сіздерге зор денсаулық, бақыт, молшылық, тыныштық пен бейбітшілік тілеймін. Құрметті жерлестер, баршаңызды ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамымен шын жүректен құттықтаймын. Бұл күні қазақтың салт-дәстүрлері мен ырымдары, тұрмыс салты мен мерекелік тағамдар, яғни Наурыз көже, палау, бауырсақ, көптеген тәттілер ұсынылған ұлттық нақыштағы киіз үйлер мерекенің сәніне айналды. Барлығы келушілер үшін жеткілікті және тегін болды. Бүгін біз Наурыздың ұлы күні екі организация, Шахтинск водоканал мен Шахтинск теплоэнерго қосылып, осы қаламыздың халқына тойды киіз үй тігіп, 500 адамға кәмпит, бауырсақ, плов таратып тегіннен. Кішкене осындай кішірем ғана той жасап, өзіміздің несімі гостеприимствомыз көрсетейік дегенбіз. Киіз үйлерден бөлек тағы 5 палатка тігілді. Онда Шахтинск кәсіпкерлері 30 келі бауырсақ ұсынды. Шахтинск қаласында әртүрлі акциялар, соның ішінде қайырымдылық, көрмелер, турнирлер, блиц сауалнамалары, мектептерде сынып сағаттары, интеллектуалды танымдық және квест ойындары ұйымдастырылып, мерекені алдын ала тойлай бастады. Мерекеге орай материалдық төлемдерге мүмкіндігі шектеулі 170-тен астам Шахтинск тұрғыны ие болды. Бұл күні тақырыптық халықтық мерекелер бірінен соң бірі өтіп жатты. Мұндай күнде бәріміз тойлап отырмыз. Өте қуанышты, шайымызды ішіп, ыстық бауырсағымызды жеп. Енді айтатын сөз көп қой енді. Отанымыз аман болсын, деніміз сау болып, бала-шағамыз аман болып, міне бүгін немеремізбен келіп отырмыз бәріміз, тойлап отырмыз, өте қуаныштымыз. Дәл сол күні тентек дене шынықтыру сауықтыру кешенінде қазақ күресінен Шахтинск барысы 2023 қалалық турнирі өз бастауын алды. Дәстүрге айналған жарыс 3 салмақ дәрежесінде 80-ге жуық қатысушыны жинады. Ұлттық спорт түріндегі жеңіс үшін бас жүлделер 1-ші орынға мұздатқыш, 2-ші және 3-ші орындар үшін тоңазытқыш пен шаңсорғыш тігілді. Сондай-ақ ең үздік спортшылар Шахтинск барысы деген жазуы бар арнайы белдіктер мен медальдармен марапатталады. Дәстүріміз бойынша Наурыз мейрамымызда қазақ ұлттық күресімізді өткіземіз. И бір жолата мынау қазақ күресіміздің сарыққа барысына іріктеу жасаймыз. Ең мақты деген, ең жақсы деген, күреселет деген балуандарды сол сарыққа барысына дайындаймыз. Осы жерден іріктеу аламыз. Арман Қызбекұлы, Дмитрий Оборок, Наталья Заяц, 5-ші арна.